Осы уақытта Шымкенттік полицейлер болса, көршілер бақылауы жобасын бастады. Бағдарламаның көздеген мақсаты бір-бірімен көрші тұратын тұрғындардың полиция қызметкерлерімен атқарушы билік өкілдерімен сенімді қарым-қатынастарын нығайту. Қазірдің өзінде құқық қорғау органдарының сенім телефонына 600-ден астам қоңырау келіп түскен. Бағдарлама негізінде Шымкент қалалық ішкі істер басқармасы Әл-Фараби полиция бөлімі нөмір 11-ші мектепте тұрғындармен кездесті. Бүгінде болып жатқан қылмыстардың басым бөлігі қалта және пәтер ұрлықтары екені айтылып, тұрғындарға сол қылмыстардан сақтану жолдары түсіндірілді. Күнделікті көріп жүретін көршінің жүріс тұрысына да көз салу қажеттігі. Олардан қандай да бір ерсі іс-әрекеттер байқалған, айқай-шу естілген жағдайда міндетті түрде полицияның сенім телефонына хабарласу керектігі ескертілді. Көпқабатты үйлерге келіп жатқан қонақтарға сұрау салу да көптеген қылмыстың алдын алуға септігін тигізбек.